Алакөл келе жатыр ағайын. Жылда демалыста армандап жете алмай қала беретін шығыстың маржаны бір күні өзгеліп тұрмаса болды. Өйткені көл көшіп барады. Расында әзілдейтін жағдай емес. Бізге жеткенше ол су талай ауылды жоқ қылуы мүмкін. Жағаны кемірген толқындар шетіндегі ауылдарға қауіп төндіріп тұр. Егер тез арада ернеуін бекітпесе, елдің жағдайы қиын болмақ. Келбеті күнмен таласқан, жасыл желегі жарасқан, таулары көкпен астасқан. Алакөл бұл, жазда елдің бәрі осында келіп жарысқан. Жылда Алакөлдің тұмса табиғатымен тамсану үшін мыңдаған турист ағылады бұл жаққа. Биылғы дайындық қазірден қызып жатыр. Биыл дайындық өте жақсы жүріп жатыр. Сезонға дайындалып жатырмыз. Кішігірім ремонт жасап, побелка, покраска, жаған осы маңда өзінің демалыс базасы бар кәсіпкердің болжауынша биыл күніне кем дегенде 300-ге жоқ турист келуі тиіс. Алайда демалушылардан бұрын бірінші болып көлдің өзі келіп тұрмаса болды. Биыл жаға 5 метрге жылжып кетті. Су 5 метр жеп тастады. При том, что қыс басталмай жеп тастады ғой. Толқынның өзі ғана. Жылда Алакөл суы орта есеппен 3-4 метрге жылжып келеді екен. Техниканы кіргізіп, жағаны тез арада бекітпесе, көл жақын маңдағы үйлерді шайып кетуі мүмкін дейді тұрғындар. 200 метрдей жылсыздар 40 жылда 3-4 метр алады. Жағада үйлер кеткелі тұр. Бірнеше үй кетіп қалды. Мына жерде 2 улица кетіп қалды көше. Жылдан жылға кетіп жатыр. Бақшаларымыз, садымыз түгел кетіп қалды. Осында қызмет жасап, осы жерде күйеуіміз екеуміз жастай жап-жас болып келгенбіз міне. Үйіміз кеткелі тұр, қазір пенсиядамыз. Былтыр Алакөл жағалауын бекіту үшін бюджеттен бақандай 6 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген екен. Алайда мердігер жұмыстың 10% ғана атқарып, ізім-ғайым жоғалып кеткен. Енді сот процесі жүріп жатыр. 10% ғана орындалған, соның ғана ақшасын ғана қалдырып, қалғанын қайтару керек. Сол бюджетке қайтару бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр қазір. Жобалау жұмыстарын түзету жүргізіліп, сараптама қорытындысын алғаннан кейін бюджетке заявка тапсырыс беріп, ақша алып, арғарай конкурс жарияланып, басқа мердігер ұйым алып, сол жұмыстарды атқарады. Дегенмен бұл жұмыстардың енді қай уақытқа дейін созылары белгісіз. Оған дейін тұрғындарға жандарын шүберекке түйіп, көлдің көшіп кетпеуін тілеуден басқа амал жоқ секілді. Нұрай Құрақбай, Рустам Купалбаев, Евразия, бірінші арнасы.